Мұхтар Шаханов. Нарынқұм зауалы. Поэма. Махамбеттің соңғы монологы. Баз бір адамдарда болашағын елден ерек сезіну, түйсіну күші болатынын ғылым жоққа шығармайды. Махамбет ақын өлерінен 2 күн бұрын айналасындағыларға өзінің жан шошарлық сұмдық түс көргенін, түсінде иығынан үзіліп түскен өз басы өзіне қоштасу айтып тұрғанын әңгімелеген. Мен түсімде зорлық көрдім, қорлық көрдім ғаламат. Бір таныс қол соғып өтті әлдегімді паналап. Зұлымдықтың жасырынып келетіні жаман ақ. Иығымнан ұшқан басым көкірегімнен домалап, бара жатты атамекен ақжайықты жағалап. Жүрегімнен аққан қанға боялыпты баралап. Жә, бұл түсім тегін емес мына сойқан заманда. Тіршілікпен қоштасар сәт жеттау деймін маған да. Қоштасар сәт жеттау деймін туған елім, еңселім. Бостандыққа шақырып ем, сенің заңғар ақылың ем, едім әрі өлшемің, жанашырың, жақының ем, және қайсар ақының ем, мен сенің. Жұлдыздай боп жанар алдан, ақындықта елден ерек басқа заң, батырлығы жоқ адамнан үлкен ақын шыққан емес ешқашан. Туған елім, арман, мұңым, енді сені жетелейді жолғалай. Менің бассыз қалғандығым, сенің бассыз қалғандығың болмағай. Иә, шындықтың ащы даңқы, шындық үшін жалғыз түстім егеске. Ақындықтың басты шарты, басты алса шындықты айту емес пе? Өлімге сан жақын бардым. Қорғансыз боп көрінсемде жай көзге, шындықты айтқан ақындардың бірақ жолы болып еді қай кезде. Көрде де енді сен жайлы ойға батамын, бұл іңкәрлік созылады қаншаға. Кім қаншама шексіз сүйсе отанын, оның тартар азабы да соншама. Мен сенемін, күні ертең нұрлы үмітпен оянар деп ұл өлкем, күліп жайсаң күн ғажайып, ел наласы тарқар деп, ақымақтар күрт азайып, сұмдар қорқақ тартар деп. Мен сенемін, күні ертең пенделіктен тазарар деп ұл өлкем. Жә, қашанғы баққа зорлық мінгеспек, сенем, ертең оттыға отсыз күлмес деп, тек тұлпарлар ғана алатын бас бәйгі. Есектердің мойынында жүрмес деп. Мен сенемін, күн ертең ақыл ойды пір тұтар деп ұл өлкем. Мына дәурен бұрқан тарқан ертең қайта өзгерер. Ақындарын сұлтандардан артық сыйлар кезгелер. Қадір тұтам қиялдауда, ертең талғам өзгерер. Шындап құлай сүйе алмауды қылмыс санар кезгелер. Туған елім, құдіретімсің аңсаған, алдан жарқын күн шыққанша, кескініңді көрмейінші шаршаған. Пасық ойлар тұншыққанша, дулығаны қақ жарып гүл шыққанша, жер астынан қарап жатам мен саған. Әке үкімі. Шомбал жігіт кіріп келді ентелеп. Әке, деді ол кірген бойда. Әке, деді еркелеп. Жүруші едің маған ылғи өкпелі, кейуші едің мал болмайсың деп мені. Сол сөзіңді сірә қайтып аласың ау шамасы. Аты шулы Баймағамбет сұлтанның маған берген сыйлығына қарашы. Төрде отырған әкесінің алдына маң-маң басып барды да, алтын жіппен әдіптелген жағасы сұр ішікті тастай салды баласы. Е, сөйле, деді әкесі. Қандай ерлік көрсеттің? 2 ай бойы қане, қайда жол шектің? Баласы айтты. Топ бастадық 4 адам. Махамбеттің жақыны, ықыласты үгіттеп, мақтап, қағып арқаға қосып алдық ортаға. Бұл түгелдей мына ұлыңның ақылы. Еркін жетер әңгіме ол бір таңға. Қапысызда қармақ салып, Махамбетті алдап соғып, басын кесіп, сыйға тарттық сұлтанға. Ой, залым-ай, жүзі қара залым-ай, мұнша залым екеніңді қалай келгем танымай. Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Бұдан өткен зор қасірет болар ма? Деп әкесі жас үйірді жанарға.
Қабағыңды жаба қалды неге мұң? Әке, сенің қай сөзіңе сенемін? Есіңде ме, менің бала күнімде Махамбетті жек көремін дегенің? Рас, ұлым, айтылған сөз оқпен тең. Бір кезде мен Махамбетті жек көргем. Әлде кемшін шағым беді ол ақылға? Пенделік қой алған мені тақымға. Оған себеп сенің анаң жасынан ғашық болған сол Махамбет ақынға. Азаппенен атса да сау таңдарым, қайрағам жоқ қызғаныштың қанжарын. Іштен тынып жүре бердім төзген боп, өзін шексіз құлай сүйген жан барын қайран ақын сезген жоқ. Анаң марқұм, ол дегенде от жалындап көзінен тамсанатын. Нақ бір бақыт табардай әр сөзінен, ұл ақынға деген іңкәр сезімін көрге бірге ала кетті ол өзімен. Әттең біздің сормаңдайлы жайықта ерлер аз ғой баралатын байыпқа. Тым кеш ұқтым Махамбеттей батырға. Бүкіл қазақ ғашық болса айып па? Құдіретті шындығынан танбаған, парасатын ізгілікке жалғаған, ақын деген киелі аққу самғаған. Ал ендеше аққудатқан пендені қаятаңнан көріп едің оңбаған. Бұл салада сен бірінші адамсың. Адам емес, ең бірінші надансың. Ел дәстүрін, ер дәстүрін қорлаған нақ мынадай қасиетсіз оқиға бұрын қазақ топырағында болмаған. Қандай қиын кезеңде де туған ел ақындарын жанын салып қорғаған. Түсінбедім, армандап ең ұлым, ертең сені қойып желдің өтіне, ызал ұрпақ түкіреді бетіңе. Сол қорлықтан құтқарайын сені ұлым. Және бұл зар оңайлықпен тыйылмас. Қанымыз бір, жолымызда шиырлас. Енді сенің кесіріңнен маған да туған жердің топырағы бұйырмас. Жә, не қайыр, налы мейлі налыма. Сорлы балам, туыпсың ау сорыма. Өзің түстің өзің қазған орыңа. Кеттік, қане, ішігіңді ал қолыңа. Ұясына күн тұр еді батқалы, түксиеді меңіреу құм шатқалы. Олар үлкен қара жолға түсіп ап, бір төбенің басына кеп тоқтады. Мына төбе саған соңғы шығаршың болатынын ұғарсың. Сен әрине құралайды көзге атқан оғын маздатқан менің мерген екенімді ұмытпаған шығарсың, деді әкесі құлазып нар көңілі дір-дір етіп. Ұмытқам жоқ, деді ұлы. Балам үміт, қызығымның өлшемі, өзің едің, қайғым болдың еңселі. Басына шық, қане, мына төбенің, осы арада қалдырамын мен сені. Қараладың қасиетті мекенді, жараладың тұрмастай ғып әкеңді. Мына жолмен өткен жұрттың аузынан Махамбеттің жырын тыңдап жат енді. Мүмкін сонда ұғынарсың қатеңді. Кім аяққа басса заңын даланың, ұмытқаны қатал тарих сабағын. Кешір мені, таусылды бар амалым. Дала заңы, баба заңы, қарағым. Деп әкесі қолына алды садағын.